Жібермейміз оны. Не деп барады? Қолын ана жауып қойыңыз. Есік жауып тұрса, кіргізбе. Жерге жап, жерге жап, құлтап қой, құлтап қой, болды. Мен қазір 102-ге звондайын ба? Звондай беріңіз. Бұл жерден шығып кетпейді. Астанаға барыңдар, пожалуйста, келіңдер сол жерде. Сіздің бос? Ау. Сіздің бос. Мен бірге келе жатқан адаммын, Сариев Бауыржанмын. Рациямен. Бізде бізде розыскіде мына кісі, Кім? мына кісі. Русский емес қой. Сен маған көрсетші. Көрсет, мен QR кодпен. Адвокат болыпсыз. Иә, адвокатпын. Ана өзіне көрсетіп. Мен адвокатпын. Қайда ордеріңіз, қайда? Не ордер? Мен ордерім жоқ. Мен сені келеді деп ойлаған жоқпын. Астана сыймай кетсеңізші. Астана сыймай кетші. Заңды қағазбен кел, әкел. Заңды қағаз әкел. Заңсыз қағазымен шықпайды ол. Мен шығып кетейін, шыға берсін. Қойшы, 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 кім? Есікке сығыла бер. Ертең оңбай қаласыңдар ғой. Просто жұмыстан айырылып қаласыңдар, жігіттер. Тура осы тірлік. Ответ беремін мен саған. Ей, көрсеткен не қыласың сен? Заңға бағыныңыз. Заңсыз. Заңға бағыныңыз. Заңсыз бағынамыз. Тура заңсыз бағынамыз. Бармайды, бармайды, бармайды. Тура Міне, сотқа сұрамайды да, ол соткаларымыз бәрі уже баяғы жоғалды. Көреміз. Түсіріп жатыр, түсіріп жатыр. Hadi беттерін түсір, беттерін, беттерін. Алдына барамыз. Беттерін түсір, беттерін. Ұрып қорқытып. Беттерін түсір де, беттерін анықтап түсір, беттерін. Сен шешеміз. Генеральный прокурордың алдына барады. Осы тура осы генеральный прокурордың алдына барады. Аты жөнін, аты жөнін, аты жөнін деп. Аты Мен жөнін. мына жігіттің удостоверениесін түсіріп алдым. Болды, түсіріп алды. Еркексің ғой, аты жөніңді айтшы. Болды. Осы мәселе шешіледі. Жібермейміз ол. Шықпайды. Міне, егеменді Қазақстан. Ой, молодцы, жігіттер. Еш жаққа шықпайды. Алла сазайларыңды берсін. Отырсыз, барыңыз. Кетпесең тұра бер онда. Алматыға жүр бізбен бірге. Жабыңдар ес. Ес жауып қой, болды. Астанаға шейін баратқан адамдар бар. Мен кедергі айтқан жоқпын. Сіз маған Мен ешкім жағында шатағым жоқ. Өз несі. Сіз ол сөз жүріп отырсыз ба, қашып отырмын. Маған пойыз задержкасы болмаса болды. Сіздердің күштерің жетпей жатса, оған мен кінәлі емеспін. Маған пойыз задержка жасамаңыз. А мне что же надо обосновать, правильно? Я мен қалған біреуге Сіз түсіріп алып, біз ертең сұраттырамыз. Именно осы пойыздың старший вагонынан ертең мен сізден сұраттырамын. Міне, мен сіз түсіріп алдыңыз, мен көрдім, сіздің түсіргеніңізді көрдім. Удостоверением. Дұрыс, мен пәленкімін деп жатқан жоқпын. Мен ертең сіздерді, Сізге оны. документтері жоқ қолдарында. Әшейін компьютерін жазбаған, QR коды жоқ, печатьті жоқ. Болды. Не сізге? Задержка поезда маған. Қанша уақыт тұрасыз? Жақтарыңыз Қанша уақыт тұрады? Қанша уақыт тұрады? 24 болды, 5 минут, 6 минут қалды. 5 минуттан есік жабылады, 2 минуттан, 3 минуттан есік жабылады. Шықсын ба кім? Шықпайды. Кім қалды ішінде? Шықпайды. Гарантия беремін, шықпайды. Е, мен саған гарантия беремін, проблема болады саған. Проблема жүріп қаламыз. А, болады соны. Шешесің ғой. Плотно шешіп аласың. Ішінде сіздердің адамдар жоқ па? Провожающийлар қалған жоқ па? Не болды?